Жұма күні Синай түбегінде болған зұлмат терактіге байланысты Египетте аза тұту күні жарияланды. Мешітке жасалған шабуыл салдарынан жүздеген адам қаза тапқан еді. Қайғылы жағдай араб мемлекеті мен көрші Израильге қалай әсер етеді? Толығырақ тілші бейнематериалында. Египетте болған қайғылы оқиға барысында мешіттің имамы аман қалған. Қазір ол зардап шеккендермен бірге емханада жатыр. Жан түршігерлік оқиғаны көзімен көрген дін өкілі бар білгенін тілшілерге баяндап берді. Тұғырнамаға көтерілген соң 2 минуттан кейін жарылыстың дыбысына құсайтын шуды естідім. Мешітке бір адамдар баса көктеп кіріп келді де адамдарды ата бастады. Қарудың даусынан естігендер жан жаққа қашты. Ал шабуыл жасаушылар оларды қуып аман қалғандарына оқ жаудырды. Алдымен ланкестер мешітті жарылғыш затпен қиратты. Содан соң байбаламға салынған халыққа қаныпезерлер аяусыз оқ жаудыра бастаған. Салдарынан қаза тапқандардың саны 300-ден асып жығылады. Жапа шеккендердің арасында балалар да бар. Жараланғандардың жартысын Каирға, қалғандарын жақын жердегі емханаларға жеткіздік. 90-ға жуық зардап шеккендердің жағдайы қалыпты. Қажетті операция жасау үшін 4-тен 1 бөлігін Каирге жібердік. Мысырдағы содырлардың мақсаты жұма намазына дөп түсу еді. Себебі оған отбасы мүшелерінің дені жаппай баратыны белгілі. Қаскөйлер беделді деп танылған сабақтың бедуиндік топ өкілдері тұратын ауылды нысан қалған. Олар жақында ғана Каир билігімен бірігіп, терроризммен күресетін одақ құрған болатын. Многие считают сегодня, что, в общем-то, этот теракт и был местью. Бүгінде көбісі терактыны ислам мемлекетін осы тайпаға қарсы кегі деп есептейді. Дегенмен бұл Египеттің қауіпсіздік күштерін жауапкершіліктен босат алмайды. Өшпенділіктің осындай қауіптің бар екенін біле тұра, мешіттегі адамдарды қорғау үшін ешқандай әрекет жасамаған. Каир бірнеше сағаттан соң мешіттің жанына ауадан жасалған соққы арқылы 15 содырдың көзін жойғанын мәлімдеді. Елде аза тұту күні жарияланды. Египеттің билігі террористермен күресе алмайды. Күннен күнге шабуылдар саны артып, зардап шеккен әскерилер көбейіп келеді. Тіпті Синай түбегінде енгізілген ауыр бронетехникада тиісті нәтижесін бермесе керекті. Екі ел арасындағы бейбітшілік шарты бойынша қатаң тыйым салынған тарап екендігіне қарамастан, Тель-Авив Каирге Синай түбегіне қосымша әскер, танктер мен артиллерия әкелуге рұқсат берген. Себебі Израиль Мысырда ланкестерге қарсы тойтарыс беру үшін толық мүмкіндік бермесе, олармен өздері күресуге мәжбүр болатынан хабардар. Жансұлу Дүйсенәлі, Сергей Ауслендер, хабар 24.